أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті мұсылман бауырлар, ардақты ағайын, құрметті қазақ елі, Аллаху субхана ва тааля сіздермен біздерге разы болсын. Құдай тағалам осы мешітке Алланың ризалығын күйттеп, сауап алайын, күнәмнен арылайын, Алланың мейіріміне бөленейін деп бас келген қадамдарыңызға Алла сауаптан жазсын. Бір қадамдарымыздан Алла тағалам біліп те білмейістен күнәларымызды кешірген болсын. Ол сондай мейірімді Алла, құдіреті шексіз, мейірімі шексіз. Біздер мен сіздерге сондай сансыз жағы нығметтерді Құдай тағала бере салған Алла, сол Алла тағалаға сансыз мақтаулар болсын, пайғамбарымызға сансыз салауаттар болсын. Ел жерімізге, отанымыз Қазақстанға, халқымызға, мына сіздер мен біздерге Құдай тағаланың берекеті мен мейірімі жаусын иншалла. Мейірімі шексіз Алла тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون деп біздерге өте үлкен бір маңызды мәселені естейді, уағыз қылып ескертеді. Сендерге оған тұрақтауларың үшін өз жыныстарыңнан жұбайлар жаратып, араларыңа сүйіспеншілік, мейірімділік пайда қылғандығы оның белгілерінен дейді. Сөз жоқ, осыларда ойланған елге белгілер бар. Яғни Алла тағала өз араларың деп отыр. Бұл кімді айтып отыр? Ер мен әйелді айтып отыр ғой. Әке мен ананы айтып отыр. Алла тағала сондай ер азаматқа, ер адамға әйелді, әйелге еркектіні істеп қойған, үлкен нығмет қып беріп қойған да. Алла тағаланың нығметі шексіз, санап тауыса алмайсың. Санап тауысу мүмкін емес. Алла тағаланың үлкен нығметтерінің бірі соның ішінде осы отбасы мәселесі. Және әйелге еркекті, еркекке әйелді Құдай тағала үлкен нығмет қып бере салған да. Осы дүниедегі біздің сырласымыз да, өмірдегі досымыз да, серіктесіміз де, қайғы болсын, қуанышта, қай жағдайда болмасын, біз өмірге бірге өмір сүретін кім? Ер азаматтар, біздің әйеліміз. Әйел аналарымыз, қарындастарымыз, әпке қарындастарымыз тыңдап отыр, қарап отыр. Оларға өмірде жолдас болатын, қандай жағдай болмасын, оған арқа сүйейтін оның кім? Отағасы, оның күйеуі, оның жолдасы. Қараңызшы, Алла тағала істеп қойған біздерге бірімізді бірімізге осылай келемет үйлесім түрде жаратып, Құдай сондай бір керемет үлкен бір нығмет беріп қойғанда. Мына өмірде еркек әйелсіз, әйел еркексіз өмір сүре алмайды. Өмір сүру мүмкін, бірақ өте қиын болады. Өмірде санаулы ғалымдар бар, үйленбей кеткен. Бірақ олардың үлкен бір себебі бар да. Олар үйленбеймін деп қырсығып жасаған жоқ ол, Құдай сақтасын. Өткен ол дінге, табиғатқа, пайғамбардың сүннетіне қайшы болады ғой ол. Олар өмірін істеді ғылымға, дінге, руханиятқа, ілімге олар жұмсатты. Олар үйленуге, отбасын құруға уақыт таба алмай кеттіпті керек болса. Олар санаулы ғана өмірде сондай мысалдар бар да. Немесе кейбір адамдар болуы мүмкін, ауру, науқас адам. Науқас адамдар бар өмірде, санаулы кісілер бар, үйлене алмайды. Түсінесіз бе? Сондай адамдар бар өмірде. Бірақ жалпы алғанда, ардақты ағайын, еркек әйелсіз, әйел еркексіз өмір сүре алмайды. Құдай сондай сүйіп жаратып қойғанда. Енді арамызда мына үйленбеген, отбасын құрмаған жастар онша қатты түсіне бермеуі мүмкін да. Бірақ үйленген, отбасын құрған, әсіресе жас 60-ға, 70-ге келген аталарымыздан жағдайын сұрасаң, егер әрине өмірде ондайларды бар ғой енді, арамызда да бар шығар,
өзінің кемпірі өзінен бұрын өмірден өтіп кеткен ақсақалдармен сөйлесіп көріңізші. Жағдайды жақсырақ түсінесіз. Сол себептен әйел бірінші кетсе, сол отбасында ауыртпашылық қат түседі да. Неге? Себебі ол әйел үйдің берекеті ғой. Сол шалының бүкіл жағдайын жасап отырған сол әйелі негізінде. Құдай сондай керемет мейірім төк қойғанда. Бірақ Аллаһ субхана ва тааля әйел жанына сондай қырық жаны бар дейді қазақ. Қырық жаны бар дейді ма? Сондай бір күш қуат беріп қойған. Шалы өзінен бұрын кетіп қалса да не істейді ол? Артында қалған шиттей балашағасын асырап, соны әкесін жаңағы жоқтатпай асырай алатын құдірет, сондай құдірет беріп қойғанда ол әйелге ше сондай. Түсініп тұрсыз ба? Яғни айтайын дегенім, бәрібір әйтеуір, бірақ әйелден не істейді сол кезде? Жүрегі ауыра ма? Ауырады. Уайымдай ма? Уайымдайды. Себебі оның да қасында тірегі жоқ та оның. Ол енді еріккеннен жаңағы сөйтіп өмір сүрмейді ғой, амал жоқ. Еркегі кетіп қалды дүниеден. Не істейді ол? Амал жоқ. Құдайға сыйынаттан не істейді? Бала-шағасын асырай. Еркекті сөйтеді ғой негізінде. Бірақ жан дүниесімен бұлай есептеп қарасаң бар ғой, өте қиналады іштей. Әйел де қиналады, еркек те қиналады да. Неге? Себебі Құдай тағала өз жүрегімізге құйып қойған бір Құдайдың бір нығметі де бұл. Табиғат, одан біз қашып кете алмаймыз. Сондықтан не істеуіміз керек біз, ардақты ағайын? Әйел өзінің ерінің қадірін білсін. Еркек өзінің әйелінің қадірін білсін. Алла тағалам өміріміздің соңына шейін әрине бұл енді мүмкін емес қой шындап келген кезде. Бәрібір не істейді? Біреуі кетеді бәрібір. Иә, біреуі бұрын кетеді, біреуі кейін кетеді, бірақ бәріміз кетеміз бір күні болмаса, бір күні. Бірақ тілейміз сол ауырмай сырқамай, ешкімге қол жаймай, абыройсыздыққа түсіп қалмай, бейшара халге түспей, төсекке түсіп қалмай, төсекте жатып қалмай, әркімге масқара болмай, Құдайға сыйынып, иманымызбен, дәретімізбен, ғұсылымызбен, әйелің қасыңда бала-шағаң бәрін тәрбиеледің, өсірдің, жаңа білім бердің, үй-жайың бәрін жасап бердің қолыңнан келгенше. Әлхамдулилла, артыңнан дұға жасайтын, Құран оқитын бір бала-шағаң болса, немерең болса, қасыңда кемпірің әйтеуір Құдайдың берген өмірін Құдай береді ғой, қанша өмір берсе де. Сол әйтеуір қолдан келгенше, қайсы бұрын кетсе де бұрын кетеді ғой бәрібір. Бірақ қайсысы кетсе де әйтеуір сол жүрегімен қатты уайымдамаса екен. Сол Құдай оларға сондай жүректерін тыныштық берсе екен деп тілеуіміз керек та. Арамызда бәлкім аталарымызда бар шығар. Иә, жақында мына бір атамызды естіп отырмыз. Алла алдынан жарылқасын, ата. Иманды болсын. Алла өзінің мейіріміне бөлесін. Алла панасын алсын әжемізді. Мінекей 80-нен асқан атамыз, Рамазанда бізде тарауихтан қалмай жүрген атамыздың үйдегі апамыз марқұм болып кетті жақында. Дұға жасап қойыңыздар. Атамызға Алла қуат берсін. Дұға жасап қояйық иншалла. Сол сияқты мына камераның ар жағында қаншама әжелеріміз, апаларымыз бар шығар. Өзінің жолдасы өзінен бұрын өтіп кеткен, бірақ олардан не істеу керек? Сабыр ету керек. Әрі қарай Құдайға сыйынып, сол марқұм болған атамызға, марқұм болған әжемізге дұға жасап өтуіміз керек. Қараңызшы, литаскуну илайха. Субханалла. Яғни оған тұрақтауларың үшін сондай тыныштықты не істеп қойған? Алла тағала беріп қойғанда қараңыз. Яғни еркекті әйелге беру арқылы, әйелге тыныштық беріп қойған Алла тағала, әйелді еркекке беру арқылы не істеп қойған? Алла тағала еркекке тыныштық беріп қойған да. Түсініп тұрсыз ба? Демек, еркек үйленіп отбасын құру арқылы, әйелі арқылы тыныштық табады. Әйелі де өзінің отағасымен не істейді? Өмірде тыныштығын табады да. Құдай мейірім шексіз. Әрине, иман, ислам мәселесі бөлек мәселе. Табиғи, кәдімгі табиғи жаратылыс ретінде айтып жатырмын сіздерге. Істеп жатыр, бұл мына өмірдегі рахат сезініп, өзіңіз жайлы сезінетін бұл кезең, отбасын құрып, өзіңнің адал жарыңмен тату тәтті өмір сүрсең, әлхамдулилла, міне үлкен нығметтің бірі осы да. Хуаллази халақакум мин нафсин вахида ва жаала минха заужаха лияскуна илайха. Мына екінші бір басқа аят Ағраф сүресінде. Сендерді бір адамнан жаратқанда, әрі көңілі жай табу үшін оған жұбай сыйлағанда ол Алла тағала дейді да, қараңыз. Субханалла. Түсіндір алдым ба? Сендерді бір адамнан жаратқан, әрі көңілі жай тапсын деп оған жұбай сыйлаған кім? Алла тағала. Көрдіңіздер ма? Алла субханалла тағала жүрек жай табу үшін істеп қойды біздерге. Еркекке әйелді, әйелге еркекті Алла тағала сыйлап қойды. Үлкен бір нығмет қылып беріп қойды да.
Олай болатын болса, осындай Құдайдың нығметін бізге Құдай бергеннен кейін, әйелдің және еркектің өз ара міндеттері бар ардақтағай. Сол нығметтің қадірін білу үшін, сол отбасын сақтап қалу үшін, тату-тәтті өмір сүру үшін, үйде береке болу үшін, әйел еркекке, еркек әйеліне разы болу үшін, сол Құдай берген рахатты ала білу үшін тылыштықты, не істеу керек ардақтағай? Еркектің өзінің міндеттері бар әйелінің алдында, әйелдің де өзінің еркегінің алдында міндеттері бар. Бүгін қозғайтын мәселеміз тек қана еркектердің, отағасының, әкенің асқартаудай, өзінің әйелінің балашағасының алдындағы міндеттер жайында сөз қозғаймыз. Бұл өкінішке орай деп айтайық. Бұл әрине тек қана еркекке қатысты емес, әйелге де қатысты әрине, бірақ бүгін оны біз көп қозғамаймыз. Қоғамдағы ең үлкен проблемалардың бірі осы отбасы мәселесі болып отыр қазір. Өкінішке орай деп айтайық. Білмеймін мен, статистикаға қарайтын болсақ шошисің енді. Мен кейде соған сенбеймін, мүмкін емес. Соншама не болды бізге деймін да Қазақстанға. Біз сияқты қанша мемлекеттер бар ғой, бірақ ажырасудан дүние жүзі бойынша 3-ші орында, 4-ші орында, 5-ші орында есіп жүрсіздер ма? Сұмдық қой мынау, мен оған онша сеніңкіремеймін де, бірақ енді шынымен статистика қарасаң шошисің да. Масқара деген сөз ғой, масқара бұл. Бұл деген сөз мемлекеттің құлдырауына алып баратын үлкен проблема. Неге? Себебі отбасы, ошаққасы дей ма жағы, немесе отан отбасынан құрылады дей ма? Бұл кәдімгі кішкентай бір қоғам ғой бұл. Кішкентай бір отан бұл отбасы деген, түсіндіңіз ба? Неге? Себебі сол отбасынан құрылады отан деген. Отан егер халқы болмаса, әкесі, шешесі, бала-шағасы болмаса, отан болмайды ғой, дұрыс па? Демек, жай әшейін бір отбасының құлдырауы, шырқының бұзылуы, ұрыс-керіс болып, ажырасуы қайта-қайта бұл түбінде мемлекеттің құлдырауын алып барады ардақтағайын. Өткен жұмада ЛГБТ жайында кішкене сөз қозғадық қой, мінекей. Сол өкінішке орай, отбасын бірден бір рухани азғындап құртатын сол осы рухани азғындық сол. Түсініп тұрсыз ба? ЛГБТ ұйымы осы отбасын ойран қылатын, шырқын бұзатын үлкен апаттардың, рухани азғындықтың бір ең үлкен себебі осы ЛГБТ деген бәле. Содан құтылуымыз керек. Оған заң бойынша тыйым салыну керек. Біздің әрине айтарымыз тек қана ұсыныс қой. Оның зиянын негізінде әрбір қазақ біліп отыр ғой, әрбір қазақ түсініп отыр. Бірақ білмеймін, кейде осы бір шешім табылмағанда неге деп ішінде үлкен бір сұрақ тұрады жүрегіңде. Бірақ Құдайдан тағы дұға тілеп үмітіміз үзбейміз ғой, иншалла. Бірдеңесі бар шығар, біліп отырған бірдеңесі бар шығар, бір кейбір біз білмейтін кейбір нәзік тұстары бар шығар, жай-жай тыйым салу керек шығар деген сияқты ішімізде бір ниетпен ғана шектеліп қаламыз болды. Бисмиллахир рахманир рахим. Валахунна мислю лзи алейхинна бил маруф. Қараңыздар, еркектің әйелі, бала-шағасы, жалпы отбасы алдындағы міндеттер жайында сөз қозғауды бастап отырмыз ғой. Жаңа айттым, қоғамда үлкен проблема деп, мінекей. Мына аят, мына хадистерге өкінішке орай амал жасау түгілі осы аяттарды білмейтін қаншама халық бар ғой, біз қолдан келгенше осы мына камера арқылы да, осы жұмада осы уағыз айту арқылы бір адам болса да кішкене бір пікірін өзгертсек, түсінсе екен, үйіне барып өзгерсе екен деген ниет қой біздікі. Отағасы болса, сіз барып әйеліне барып жақсылық жасаса, өзінің міндеттерін білсе, сол міндеттерін толық орындаса, сол отбасы бақытты болады ғой деген біздің үмітпен осы нәрсені айтып отырмыз да. Әйелдердің күйеулерінің алдында міндеттері болғандай, ер азаматтардың да әйелдерінің алдында не бар, атқарылатын міндеттері бар дейді Алла Тағала. Қараңыз, бірден Алла Тағала нүктесін қойып кетті. Әйелдің алдында міндеттер бар, еркектің алдында да әйелдердің міндеттері бар да. Яғни ақылар ғой, ақылар, бір-бірінің алдында ақылар. Еркек не істеу керек? Отбасын асырау керек. Адал кәсіппен, адал аспен асырау керек. Оған ас керек, ішіп жем керек, киім кешек керек және тұратын үй керек, басына шатыр керек. Негізгі фиқ кітаптарымызда айтылған осы үш мәселе. Мат'ам, мәлбас және мәскен. Үш нәрсе осы. Ең негізгілер. Бірақ бұның өзінде Алла Тағала төмендегі аяттарда келеді қазір. Біреулер бай болуы мүмкін, жағдай болуы мүмкін, коттедж үй соғуы мүмкін, үй болуы мүмкін, үйінде торт жеп отыруы мүмкін, қазы қарта жеп отыруы мүмкін күнде.
үстіндегі қымбат-қымбат доллар, пәленбай доллар тұратын киім киюі мүмкін, кроссовкасы 100 мың теңге, 200 мың теңге тұруы мүмкін, мысаға дегенім ғой. Бірақ екінші бір отбасы бар, айына 100 мың теңге айлық алады, квартирада тұрады, азғантай жағы арзан киімдер алады, арзан дүкендерден, базардан басқа сөйтіп күн көріп отырды, қараңыз. Алла Тағала ешкімге еш нәрсені көтер алмайтын сынақты Алла Тағала бермейді. Және міндеттемейді. Өкінішке орай, қазіргі небір коучтар, жаңағы психолог сымақтар не істеп жатыр осы мәселеде өкінішке орай. Халықтың басын қатырып, әйелдердің әсіресе басын қатырып, адастырып жатыр да. Сен әйелдерге міндеттемесің күйеуіңе қызмет жасауға, ойбай жаңағы сен қымбат-қымбат мындай бірдеңелер тағып жүруің керек, мойныңа жаңағы мына алқа тағып жүруің керек, қатарынан қалмау керек, күйеуіңнен соны талап ет. Күйеуің сенің ай сайын пәленбай миллион табуға міндетті бол. Сен енеңе қызмет жасауға міндетті емессің, қайынатаңа шай құйып беруге міндетті емессің. Естіп жатырсыздар ма осы нәрсені? Жоқ, әлде мен жалған нәрсе айтып жатырмын ба? Естіп жатырсыздар ғой, әсіресе мына орта жасты жастар жақсы біледі. TikTok, Instagram-ға отырған, қарап отырған жақсы біледі. YouTube-қа да көп шығып жатыр қазір өкінішке орай. Тыңдамаңыздар оларды. Олай емес шындығында. Шындығында олай емес. Сол адамның өмірін, өзінің өмірін қараңызшы барып, оның өзінің өмірі дұрыс емес оның. Өкінішке орай. Біздің бұл коучтар, бұл психологтар бар ғой, біздің дінімізге де қарсы шығып жатыр, біздің дәстүрімізге де қарсы шығып жатыр ғой. Дәстүрді айтыңыздаршы, мен ақсақалдар жақсы біледі. Шай құймайтын енесіне таңертең ерте тұрып шай құйып бермеген келін ба бізде? Келін емес ол. Отағасы жұмыстан шаршап келген кезде, "Әй, қош келдің отағасы" деп күтіп алмайтын келін ба ол? Жоқ. Үй шашылып жатса, тамақ жасалмай, қолында телефон TikTok-та шұқылап жатса әлгі әйел. Әр әйелдің ана байлығына, жаңағы қызыл жасылына қарап жататын болса, қызмет жасамаса күйеуіне, бала-шағасының тәрбиесіне қарамаса, ол әйел ме, ана ма ол? Жоқ. Жақсы келін бол, жоқ, жақсы келін емес. Қараңыздар, дініміз міне не айтып тұр, көріп тұрсыздар. Біздің дәстүрімізде де бұл нәрсені істемеген еш уақытта ондай болған нәрсе емес. Әрине. Құл қылып өмір бақи, мен жақында бір келіншек келді маған. 10 жыл деді ма, 12 жыл деді ма, өкінішке орай, шыдаған ғой, енесінің және өзінің күйеуінің зұлымдығына шыдаған. Күйеуі өкінішке орай ұра береді, 12 жыл бойы ұрып келе сабап келе жатыр. Енесі өкінішке орай өзінің келін, біз не дейміз? Ана әсіресе тойда бәрі керемет болады ғой, ой, бұл келінді өзім қызымдай көремін. Екі жас бақытты болсын, неше тілектер кетеді ғой енді. Бірақ бар бәлең бар тойдан кейін басталады ғой, өкінішке орай. Үлкен тақырып қой бұл, ене мен келіннің арасындағы проблема. Бұл енді қоғамдағы үлкен, біз тек қана біздің қоғамда емес, қаншама мемлекетте осы проблема бар екен жалпы. Бірақ көбінесе біздің осы Орта Азия, Өзбекстан, Қырғызстан, осы Қазақстан, бізде осы көп проблема кездесе деген. Неге дегенсеңіз, Европада, орыста, басқаларда оларды көбінесе не істемейді? Бірден бөлек шығып кетіп қалады ғой болды. Өзімен өзі болды, бөлек тұрады да оларда. А бізде кішкене дәстүр басқашалау бізде. Сол себептен бізде көбінесе кикілжің көп болады да. Айтайын дегенім, жаңағы енесі өкінішке орай естеген келініне зұлымдық жасай берген ғой. Мына өзі қарындасымызда кішкене мінезі жұмсақтау, өте ынжықтау кісі екен да. Шыдап жүрген ғой 12 жыл бойы, қараңыздар. Шариғатымызда талақ деген нәрсе, ажырасу, талақ деген сөзді айту негізі рұқсат етілмейді. Арам нәрсе. Алла Тағала жек көретін амалдың бірі. Бірақ талақтың есігі түбегейлі жабылмаған дінімізде. Неге? Себебі мінекей. Егер де күйеуі әйелін зұлымдық қылатын болса, нәпақасын бермесе, тамағын алып бермесе, киімін алып бермесе, үйі жоқ болса, жай жоқ болса, түсінесіз ба? Оны сөзімен, қолмен жаңағы тоқпақтап зұлымдық жасай беретін болса, онда не болады? Әйел қазиға барып маған талақ бер деп не істей алады? Сұрай алады кәдімгідей. Күйеуіне де айта алады, ей, мәһірің де өзіңе, сыйлығың да өзіңе маған талақ бер деп не істей алады? Сұрауға ақысы бар шариғатымызда. Қай кезде ол? Зұлымдық жасаған жағдайда. Нәпақа жоқ. Нәпақа деген не ол? Нәпақа деген жаңа тамақ, су, бәрі сол ғой, сол нәпақа. Дәрі, баланың дәрісі, тамағы, памперсі деген сияқты мысалға, иә? Үй сосын және үстіне киіп жүрген негізгі әурет жерін жабатын қыстық киімі, күздік, жаздық киімдер ғой осылардың барлығы. Демек, шариғатымыз не істеп отыр? Осыны білген Алла Тағала бәрін білуші ғой енді. Талақтың несіне есігін түбегейлі жаппағанда, түсіндіңіз ба? Мінекей, жаңағы ене
Мен ана қарындасымызға айтып отырмын ғой. Неге соншама жыл шыдап жүрсіз деймін да, сөйтсем, 4 баласы бар екен бол. Сол 4 бала үшін амал жоқ енді. Әкесіз қалмасын, жетім өспесін деп мен есеп кетірім. Осы кеш шыдап келе жатырмын дейді да. Талай қашуын қашып кеттім, қайтадан мен алып келдім. Яғни әңгіме тыңдап отырсақ, енді бізде уақытымыз оған тар. Неше түрлі себептер бар, дәлелдер бар. Сөйтсек, кейін сұрадық, енді біз имам ретінде бір әйел айтты екен деп оған бәрін сене бермейміз ғой. Үкім берілмейді еш уақытта. Шариғат бойынша екеуін тыңдау керек. Еркек тыңдайсын, әйел тыңдайсын, сосын барып шешім беріледі да. Бірақ өкінішке орай жаңа әйелдің көрші тұратын, осы біздің аралас жүрген намазхан кісі және сол күйеуінің досы біздің араласатын азамат болып шығады ғой. Сөйтіп сонымен расталып жатыр да, зұлымды жасап жатқан. Өкінішке орай. Сондықтан да ардақты ағайын, ене, келін, қайнатасы, қайнағасы, бұл шариғатта барлығы тәптіш деп айтылған, дәстүрімізде түсіндірілген. Құрмет әрқашан жүреді, үлкенді сыйлау, енені сыйлау, ене де бірақ не істеу керек, өзінің келінін қызындай көріп оны құрметтеу керек та бол. Құл сияқты оны жұмсап, басына мініп алмау керек та. Әркімнің өзінің орны бар. Бірақ біз тақырыптан алшақтап кетпейік. Бүгінгі мәселеміз еркектердің міндеті әйелдердің алдында, бала-шағасының алдында. Қазір өкінішке орай сондай бір адамдар бар, өкінішке орай. Тіпті керек болса осы аятты естіп жүр уағызды, намазын оқып жүр, бірақ өкінішке орай нәпақасын бермей, әйелінің жағдайын жасамай, жылатып, еңіретіп жүрген адамдар да жоқ емес қоғамда өкінішке орай. Соларды естіген кезде, бізге солардың әйелі жылап келген кезде, бала-шағасын шиттей бала-шағасын жылап келіп отырған кезде мына жүрегің қатты ауырады да. Әй, айналайын еркек, егер сен еркек болып тұрсаң, соны алған болсаң, сөйтіп алып, істейтініңді жасап, білгеніңді жасап, баланы дүниеге келтіргеннен кейін асырай алмасаң, оны не істеймін, алмасайшы сен оны. Яғни айтайын дегенім, ардақты ағайын, ол еркексің ба? Ол еркек не істеу керек? Әйелді бағу керек алғаннан кейін. Тіпті кейде бір шындық бұл да, аш шындық айту керек бұны. Кейде бір нәрсені айтпасаң, ол түсінбейді ғой адамдар. Келесі екінші бір адамның қайталамасын деп айтамыз да, кейбір мәселен. Екінші әйел алам деп бірінші әйелін бала-шағасымен талақып кеткен адамдарды білемін, өкінішке орай. Екінші әйелді алу, сен бірінші әйелді талақ қылу үшін екінші әйелді алмайсың ғой сен, дұрыс па? Сен бірінші әйеліңді қарқ қыла алмасаң егерде, нәпақасын, киімін, тамағын алып бере алмасаң, үймен қамтамасыз ете алмасаң, сен екінші әйелді алма. Ала алмайсың, себебі шариғатқа, сүннетке, Құранға сай емес ол. Алла тағала айтады, егер әділ бола алмаймын деп қорықсаңдар, бір әйел сендерге қайырлы дейді Алла тағала. Көрдіңіз ба? Ал біздің заманда не істеп жатыр өкінішке орай? Жағдай бар ма, жоқ па? Сонда кейбіреуінің пікірімен отырып сөйлескен кездеріміз болды. Әй, сахабалардың заманында бас-басына үй болған жоқ қой дейді. Сахабалардың заманында ондай бір үй жағдай болған жоқ қой. Әйдер тіпті керек болса бір үйде екі әйел, үш әйелді бақты қой дейді, қараңыздар. Субханалла. Я, бұл қандай надандықты қараңыз, көрдіңіз ба? Я, аят тұр мына жақта, қаншама хадис тұр. Әй, ол сахабалардың заманы қандай? Қазір заман қандай, қазір заман? Әй, ол араб түбегі, Хиджаз түбегі ауарай қандай, біздің ауарай қандай? Әй, газ, свет, су, қазір заман мүлдем басқа ғой. Арадан почти 1500 жыл өтті ғой, айналайын-ау, сен не айтып отырсың сен? Деп кейде сөйлескен кездерімізде болды да, өкінішке орай. Сонда адамның білімі болмаса, надан болса бар ғой, білген істей береді. Сонда ол не істеп отыр? Әй, анаған нәпаға бере алмайды. Мұның жағдайында біліп көріп отыр мен. Бір әйелді зорға асырап отыр. Бірақ екінші әйелді алғысы келеді, келеді де, қараңыз. Міне, осыдан туындайды проблема, көрдіңіз ба? Сіз не істей алмайсыз? Әй, бірінші әйеліңіз нәпақасын дұрыстап бере алмай отырған адам. Жарайды, беріп отырсың, бірақ сен мың ойлан бір шешім беруің керек те, сен екінші әйел алмас бұрын. Оның нәпақасын бере аламын ба, бере алмаймын ба мен? Сен тек қана төсекті ойламасайшы. Төсектің шаруасы оңай болуы мүмкін, бірақ оның жауапкершілігі таудай ғой. Ертең ана бала келмей ма, сен оны қалай асырайсың сен оны, дұрыс па? Сен оған ең құрғанда я коттедж алып бере алмайтын шығарсың, квартира сатып алып бере алмайтын шығарсың, ол да талап етілмейді біздің кітаптарымызда. Сен ең құрғанда квартира жалдап бере алуың керек, сондай жағдайың болуың керек, сен оны түсініп тұрсыз ба? Және тамағы тоқ болу керек, киім бүтін болу керек, және бірінші әйел мен екінші әйелдің арасында не болу керек? Әділ болуың керек. Дүниелік мәселеде де, басқа мәселеде де әділ болуың керек. Махаббат мәселесінде әділ, 100% әділ бола алмайсың әрине, бірақ дүниелік мәселеде не істеуің керек? Анаған киім алып бердің бе, мынаған киім алып беру керек. Мынаған тамақ бер, анаған тамақ. Яғни екеуін тең ұстауың керек. Ұстай алмайсың ба, не істеме? Құрметті ер азаматтар, онда бұл жауапкершілікті мойныңа алмаңыздар. Бұл харам нәрсе, үлкен ауыр нәрсе бұл. Ертең ақыретте жауап бересіз. Әсіресе жаңағы екінші әйелді алатта бірінші әйелін
төрт баласымен, бес баласымен, үш баласымен, екі баласымен талақ қылып, жетім сүретіп, кәдімгідей тендіртіп жүрген адамдарға бар ғой. Обал, обал, өте обал да. Пайғамбар саған соны үйретті ма? Жоқ. Пайғамбар керісінше, күйеуі марқұм болып кеткен, әйел бала шағасын бағамай жүрген, я қиналып жүрген әйелді алуға өсет қылды ғой. Өзі де соны жасады. Өйтіп талақ қылған жоқ қой ол еш уақытта, көрдіңіз ба? Біздің амалымыз қарасаңыз, өкінішке орай пайғамбардың сүннетіне де қайшы болып отыр да. Негізгі хикметті түсінбеген адам солай жасап отыр. Және ол білім жоқ ол адамда, түсіне алмай отыр да. وَالرَّجُلُ رَاعٍ فِي أَهْلِهِ وَهُوَ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ дейді. Ардақты пайғамбар айтып отыр, ер кісі отбасының бақташысы деп отыр. Сондықтан да ол баққанына жауап береді. Имам Бұхари, Имам Муслим рәуат еткен хадисте. Яғни сен әйеліңмен, әйеліңе және ол әйеліңмен туған дүниеге келген бала шағаңа басыңмен жауап бересің. Сол бала жетім қалды. Ана әйел жесір қалды. Қаншама жыл солар едің жылайды. Ол біреудің қойнына барады. Әлгі бала біреудің барып, өгей баласы болады, өгей қызы болады. Өзіңіз ойлаңызшы. Құрметті азаматтар, арамызда сондай жағдайда жүрген адамдар бар ғой. Соларға құлақтарын алдын сырға. Сен бақ қақтың балаң дүниеге келді, қызың бар. Енді ойлашы енді. Талақ қып жібердің, кетті. Ана бала сүмірей бертең өзін туған әкесі емес біреудің алдында өгей баласы болған оған жақсы деп ойлайсыз ба? Жақсы емес қой ол. Өте қиын ғой, сен мына жүрегің ауырмай ма деймін да, сыздамай ма деймін да. Мен исключение жағдайлар айтып отырған жоқпын. Сондай жағдай болады өмірде. Жаңа айттым ғой, талақ деген түбегейлі есік жабылған жоқ деп. Алла Тағала соны ашып қойды деп. Ол жаңа исключение жағдайлар болады. Бес бала шағасымен ажырасуға мәжбүр жағдай болады. Бұл енді сиректі негізінде шындап келетін болса, сирек болу керек. Мәжбүр амал жоқ болады сондай. Күйеуі күнде арақ ішіп төмпештей береді. Жаңа жағдай сияқты ғой мысалы. 12 жыл бойы сабап келгенде қараңыз. Ондай кезде сіз не істейсіз? Есікті жауып қашып кетуге ақыңыз бар сіздің керек болса. Зұлымдықтан қашу үшін де әрине сотқа барасыз. Қазіргі заман сот бар ғой енді. Сотқа арыз жазасыз. Қазір қази деген жоқ, сотқа барасыз. Сотқа арыз жазасыз қазіргі заманда. Неге? Себебі сізге зұлымдық жасалып жатыр. Ұрып соғып жатыр сізге, әділдік жасалып жатыр да. Сіз өзіңіз қорғауға ақыңыз бар адам ретінде. Мен осы үйдің келінімін, ойбай қазір неден аттап кетсем, баспалдақтан бітті, өмір бақи бақытсыз боламын деп жоқ. Олай ойламаңыз. Осы жерде айта кетейінші, мына беташар мәселе жақында ғана ауыстырып еді осы. Үйлену мәселесінде алып қашу мәселесі. Үлкен зұлымдық ардақты ағайын. Үлкен зұлымдық алып қашу мәселесі әсіресе оңтүстікте көптеу ғой, енді мен білуімше. Сонда әлгі бір кісі сұрақ қойды да маған. Мен деді, айттым дейді да. Мен қалай танымайтын еркекке күйеуге шығам, айтыңызшы апа деп айттым дейді да. Ол мен тыңдап тұрған жоқ дейді да. Егер сен дейді қазір мен жатамын баспалдаққа дейді да, мына неге? Кіре беріске, табалдырыққа. Мені аттап кетсең, аттап кет. Болды. Одан кете бер дейді да, болды. Бірақ деп анаң қорқытып тұр, көрдіңіз ба? Бірақ менен аттап кеттің бе, сен құрдың деп тұр ғой енді. Өмір бақи бақытсыз боласың деп тұр да. Мен айтып отырмын ана кісі, не істедің сен? Мен аттап кеттім, не болады дейді да жаңағы. Ештеңе болмайды. Сауап болады саған. Ей, неге? Себебі өткені зұлымдық жасалып жатыр. Танымайтын еркекке алып қашып, бұл қылмыс біріншіден. Шариғат бойынша тыйым салынған нәрсе. Неге? Себебі айналайын-ау, разы болмайынша сен қалайша әйелдік аласың сен? Айтыңызшы. Әйел разы болмай, еркек разы болмай, неге қиыла ма? Қиылмайды ғой. Дұрыс па? Көрдіңіз ба? Міне, осындай бізде қараңғылық дәуірде кейде жүретін жағдайымыз бар. Бұның бәрі әлде де енді көп деп айта алмаймын, бірақ өкінішке орай біздің қоғамда бар осы мәселе. Бұл да нені білдіреді ардақты ағайын? Әлде де болса шариғи білім бізде таязда, сауатымыз төмен болып тұр шындығына келгенде. Және сол аят хадистермен, сол шариғатымызбен амал жасау бізде өте әлсіз болып тұр да бұл. Құдайдан қорқып тұрған жоқпыз, әйтеуір Құда тыныш болса, мен тыныш болсам, шешем разы болса болды маған. Ей, сонда Құдай маңызды емес па сен үшін? Ей, не істеймін енді? Шешем келін сүрмейсің ба, келін сүрмейді жеп қойды, амал жоқ енді. Ана өзім махаббатым тиген жоқ, біреуге шығып кетті, амал жоқ деп көшеден алып қашып кете бересің ба сонда деймін ба сен? Ол саған бір не, зат па, саған мүлік па, саған дұрыс па? Адамның баласы ғой. 20 жыл бойы ол қызды бағып қағады оның әкесі шешесі. Дұрыс па? Өстіп, ұстайды да, сен келесінде бір күнде алып қашып кетесің ол, жылатып, еңіретіп. Әділетсіздік пе бұл? Әділетсіздік. Демек, ардақты ағайын, еркек не деп отыр? Мәсулун ан раиятихи, өзінің бағып отырған қойынан қалай бақташы жауапты болатын болса,
өзінің бақ қағып өсіріп асырап отырған бала шағасына, оның тек қана тамағына ма, жоқ, оның имандылығына, оның тәрбиесіне, оның денсаулығына, оның жан киіміне, оның басқасына, барлығына не еркек жауапты басымен жауап береді. Әйел үйде, әйелге де сол еркек жауап береді. Ол әйелдің жағдайы жақсы болуы мүмкін, мысалға, осының өзін шатастырады кейбір кісілер ше. Ол кейде әйел болуы мүмкін, бай әйел болуы мүмкін, бірақ айырмашылығы жоқ. Еркек нәпақасын беруге міндетті шариғат бойынша. Түсінесіз бе? Әрине енді әйел өзінің көмегін беру мүлдем басқа мәселе. Біз оған, мен ол тақырыпқа кіргім келмей тұр, кіріп кетсек шыға алмай қаламыз. Ондай жағдайда көмек беретін болса, ол басқа мәселе. Бірақ шариғат бойынша еркек не істеу керек? Әйелін бағуға міндетті. Бисмиллахир-рахманир-рахим. لينفق ذو ساعة من ساعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. Мен жаңа сөздің басын айтып кеттім осы аятты. Байлық иесі ауқатты адам дейді қараңыз. Жағдайы бақуатты адам да. Өзінің байлығынан нәпақасын естесін жұмсасын дейді. Байлығынан нәпақасын жұмсасын. Ал кімнің несібесі шектеулі болса, Құдай берген ризқы шектеулі болса, яғни бай емес қарапайым адам. Алданың өзіне бергенін жұмсасын. Қолынан не келеді, қолынан не бар, соны жұмсасын бала шағасы үшін. Алла ешбір жанға өзі бергенін артық нәрсені не істемейді, жүктемейді. Ла юкаллифулла, Алла жүктемейді оған. Әрі Алла қиындықтан соң бір жеңілдік істейді, нәсіп етеді. Бұл кімге насихат? Әлгі мұқтаждарға, кішкене әлеуметтік жағы төмен адамдарға насихат та Құдай тағала. Ал өкінішке орай қазір қоғамда кейбір сондай әйелдер бар, қымбат-қымбат шуба киген, қымбат-қымбат машина киген, қымбат-қымбат жағы неше түрлі қызыл-жасыл таққан адамдарға қарайды да, күйеуін қинайтын әйелдерге насихат айтар едім осы жерде ше. Қинамаңыз. Алла субхана ва тағала сізге аятта ескертіп отыр. Сіздің отағасыңыздың жағдайы сол қазір. Әрине кейбір отағасы жалқау, жұмыс істемейтін, жатып шер үйінде сондай адам болса, ол басқан кіме? Бірақ еркегі еңбек етіп жатса, жұмыс істеп жатса, бар тапқан сол болса не істеңіз? Шүкір деңіз соған. Отағасын қолдаңыз керісінше. Ей, айналайын отағасы, рахмет саған, Алла саған разы болсын деп қоштаңыз бол. Бірақ өкінішке орай қазір қоғамда сонда әйелдер бар, пайда болып жатыр, көбейіп жатқан сияқты кейде өкінішке орай. Ол күйеуі қандай жұмыстар жасап жүрсе де, терлеп тепшіп еңбегін жасап, қолынан келген амал жасап жүрсе де не істейді өкінішке орай? Мына TikTok, Instagram деген бәле болу қазір. Содан қарайды да ана, отырады біреудің өмірін қарап, ана жерде армандап, ана жерде бүкіл уақытын кетіріп, қанша күнәға батып ана жерде. Сөйтеді не істейді? Арман қуып кетеді ғой жаңа. Неге менің күйеуім ондай емес? Неге мен ол киімді кимеймін? Неге мен анау Дубайға неге қыдырмаймын? Басқа, айналайын сенің жағдайың жоқ. Алла тағала саған сондай бір жағдай берді. Еңбек ет әрине. Талпын, байы сол байлыққа жет, сен де барасың Дубайға бол. Бірақ сен қазір қолында жоқ нәрсеге сен не істеме? Сен ана ертегідей бола қояды деп ойламасын ешбірден. Ол еңбек керек оған. Біреудің бай адамның не істеу керек? Қолындағы ақшасына, байлығына көз тықпау керек. Бір байлар бар, шынменде өзінің еңбегімен тауып атқан кісілер бар да, кәдімгідей маңдай терін тауып атқан адамдардың несі бар? Ол шын еңбегімен тауып атыр бол. Оны қызғанудың керегі жоқ. Алла оларға берекетін арттырсын деп дұға жасайық болды. Әрине мен ана нені айтып отқан жоқпын жаңа. Жеп атқандар айтып отқан жоқпын. Жебін. Тегін жер ұрлап, тегін газ, тегін басқа білмеймін әйтеуір халықтың аузын жырып, ұрлап атқан, ұрушылар айтып жатқан жоқпын. Олар Құдай тағала олардың бір бүйірін кесіп шығады ол. Қайда қашып кетсең де ертең ақыретте Құдайдан құтыла алмайсың. Ол басқа әңгіме. Муауия, сахаба Муауия, Алла оған разы болсын. Былай деген екен, бірде мен дейді да, о Алланың елшісі. Біздің әрқайсымызда әйелдеріміздің қандай ақысы бар, осыны түсіндіріп беріңізші дейді да. Сонда пайғамбарымыз айтады, сахабаларға насихат қылып айтып отыр. Сен өзің тамақ ішсең, не істе, оны да тамақтандыр дейді. Өзің киінсең, оны да киіндіруің керек. Сен оны жүзінен ұруға ақың жоқ дейді. Жаман сөздер айтуыңа, үйден тыс жерде одан теріс айналып кетуіңе болмайды дейді де пайғамбар сұрап. Сонда мен қалай нәпақа деген мәселені сұрайды ғой. Қалай біздің асыраймыз, қандай ақыларымыз бар деген кезде істеп отырып, бірінші сөз пайғамбарымыздың не ішсең, не жесең, не кинсең, соны бала шағаңа да соны жағдай жаса деп отыр ғой. Түсіндіңіз бе? Енді қайта-қайта айтам, бірақ бізге иман бұғасын көп адам келеді ғой, жақында осы Рамазаннан кейін ғой бір кісі келді, әйел кісі келді, кейін отағасы да келді.
Сонда мынандай еркектер де бар екен де. Сонда ана жерде қызарып кетті. Өзі қымбат-қымбат ана Adidas, бірдеңе Nike сияқты қымбат-қымбат киімдер сатып алады екен де, бірақ әйеліне арзан-арзан жағы киімдер сатып алып береді екен де. Осындайды көрген кезде мен таңдай қақтым ғой. Өзі қымбат-қымбат киімдер киетті, жағдай жұмыс жасап жүр, еңбек етіп жүр, бірақ не істейді? Әйеліне, бала-шағасына кіші арзандау киімдер алып береді екен де, қараңыз. Дұрыс па бұл? Дұрыс емес па? Яғни, айтайын дегенім, бұл дұрыс нәрсе емес әрине. Бұл әділетсіздік болады. Бұл тек қана өзін көп эгоизм ғой, бұл өзін көбірек ойлайтын адам ғой, түсіндіңіз ба? Бала-шағаң сенің аманатың ғой, айналайын-ау. Сен не істеу керек? Өзің аямаған нәрсені не істеу керек? Бала-шағаңды аямауың керек та. Динарун анфақтау фи сабилиллах. Мінекей, себебін қараңызшы, хадисте оның жауабы келіп тұр, қараңыз. Алла жолында жұмсаған инфақ еткен садақаң, ва динарун анфақтау фи рақабатин, құл азат етуге жұмсаған сенің садақаң, ва динарун тасаддақта бихи аля мискин, мискин кедейлерге жұмсаған садақаң, ва динарун анфақтау аля ахлика, енді бір садақа бар. Отбасың үшін, бала-шағаң үшін жұмсайтын садақа. Ағзамуға әжран әлләзі әнфақтаху әлі әхілі кәді. Мінекі дейді. Осылардың арасында дейді да, өзіңінің отбасың үшін жұмсаған садақаң ең үлкен садақа болады дейді да. Аналардың бәрінің қайырлы садақа не? Өзіңнің бала-шағаңа, өзіңнің әйеліңе алып берген киімің, алып берген тамағың, яғни садақаң берген, иә? Бәрінен де қайырлы дейді пайғамбарымыз айтып жатыр осы жерде. Сахих Муслимде келген хадисте. Демек, біз еркектер отбасын бағу арқылы сауап аламыз. Қаншама Құдайдың мейіріміне бөленеміз ардақты ағай. Сенің үйіңе әкеп, адал әкеп атқан наның, айран сүтің бала-шағаңның ішіп жатыр ма? Әлхамдулилла. Ойлай беріңіз. Міне аят хадистер тұр мына жерде. Сауап сізге төгіліп жатыр, төгіліп жатыр. Есеп шотыңызға жазылып жатыр сіздің. Негізінде қарасаң, сен онсыз да сізге сауап берілмесе де, сізге онсыз да сен міндеттісің ғой негізінде. Бірақ Алланың мейірімін қарасаңшы. Сенің міндетің онсыз да жасап жатсың, бірақ Алладан есеп қойып тұр тағы да сізге, қосымша сауап сізге жазып жатыр да, қараңыз. Сенің берген бала-шағаңа берген садақаң қаншама жаңа құл азат өту болсын, мискіндерге берген садақа болсын, бәрінен қайырлы деп отыр да, қараңыз. Демек, біздің еркектер не істеуіміз керек? Осы өзіміздің міндетімізді дұрыс атқаруымыз керек, ардақты ағайын. Кім әркім жағдайына қарап қой, жаңа тағы айтылып айтамын. Жағдай бар адам не істесін, жағдайына қарап қамтамасыз етті да. Жағдайы сол орташа ма, өзі орташа деңгейде оған қызмет жасайды болды. Сондай бір отбасылар бар. Жағдай болып тұр, үйленді, бірақ не істеді? Ауру келеді, сырқау келеді, проблема келеді, банкрот болады, басқа болады. Сөйтіпті не болады? Баяғыдан да хал төмен түсіп кетуі мүмкін ба? Түсіп кетуі мүмкін. Не істеу керек ол кезде? Сабыр ету керек. Неге? Себебі Алла Тағала айтып отыр жаңа жерде. Бір қиындықтың артында екі жеңілдік бар. Алла Тағала не істеп қояды оларға? Уайымдамасын деп тұр ғой жаңа аятта. Аллада ризық кең ғой, Алла Тағала сондай Раззақ, Алла Тағала мейірімі кең, Алла Тағаланың сен аштан қалмайсың бәрі. Ондай кезде не істеу керек? Құрметті аналар, апқа, әпке, қарындастар не істеу керек? Ондай жағдайда күйеуіңізді, отағасын не істеу керек? Қолдап, соған дұға жасап, я қолыңыздан келсе жәрдемін беруіңіз керек та болды. Сөйтіп сол проблемді не істеп кету керек? Оп-оңай шығып кету керек. Мына аятты қараңызшы енді. Талай уағыздарымызды айтып жүрміз ардақты ағайын. Осы аяттарды уағыз тыңдаған кезде YouTube-қа да шығып жатыр, Instagram-қа да шығып жатыр, соны негізінде ше ардақты ағайын. Бұл уағызды тыңдадым, деп кете салмау керек та. Есте шыққаннан кейін қазір не істейді? Аллаху акбар. Я аят жоқ есте, хадис жоқ басқа кетіп қалуы мүмкін болды. Тек қана осы жерде қазір бір кішкене әсер алуы мүмкін болды. Егер сіз сол аятты естіп алдың, так, үйге барып шұқылап ашу керек та оны. Ана аят жаттабаңыз керек болса. Қайта-қайта оқыңыз. Хадисті оқыңыз, имам айтып еді осылай-осылай деп. Соны үйіңдегі әйеліңізге айтуға тырысыңыз. Немесе әйел тыңдап отырған болса не істеңіз, имам бүгін осылай деп айтты. Отағасы, білесіз бе, осында аят бар екен. Айтып қойыңыз ананы. Сіз сөзді ұмытпайсыз оны. Яғни соны не істеу керек? Амалға көшіру керек та. Әшейін тыңдап-тыңдап кете беруге болмайды, ардақты ағайын. Мына уағыздың өзінің жауапкершілігі бар да. Қараңызшы мына аятты қараңыздар. Бақара сүресінің 187-ші аяты мынау. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хунна либасул лакум ва антум либасул лахунна. Субханалла. Алла Тағала мейірім шексіз, Алла Тағала басқа шағып түсіндірсе де болады еді негізінде. Қарапайым тілмен, бірақ мысал беру арқылы баламалы түрде Құдай Тағала аяттар келтіріп жатыр да. Қараңыздар. Олар сендер үшін киім іспетті дейді, киім. Әйелдерің сендерге киім сияқты, сендер де олардың киім сияқтысыңдар деп Алла Тағала. Қараңыздар. Сендер де олар үшін дәл сондай киім секілсіңдер. Киім.
Мынау не істейді киім? Бізді суықтан қорғайды, ыстықтан қорғайды, дұрыс па? Шаң тозаңнан қорғайды. Дәл сол сияқты әйел де өзінің күйеуінің абыройын сақтайды. Күйеу де өзінің әйеліне істеу керек, абыройын сақтау керек. Бір-біріне қорған болу керек. Соның ішінде бүгінгі тақырып сол отағасын істеу керек. Кәдімгі таудай төбе болу керек қой. Яғни өзінің отбасын, бала-шағасын жылатпай, қарнын тойдырып, киіндіріп, иә, қолынан келгенше имандылық ілімін беріп, оларға не істеу керек? Соларға қорған бола білу керек. Мінекі еркек мына отағасы, отбасын бағып отырған ағайындар, бауырлар, ағалар, біздің міндетіміз осы екен ардақты ағайын. Қараңызшы, Алла Тағала киім іспетті деп отыр да. Киім сол адамға қалай пайдасы болатын болса, әуретімізді жабады біздің, дұрыс па, киім мысалға. Дәл сол сияқты қазіргі өкінішке орай мына TikTok, Instagram-ның тағы да бір бәлесі, сондай бір рухани кейде азғындап кетеміз өкінішке орай, қатты қорқып кетесің да, не болып баратырмыз біз деп ше. Өзінің күйеуінің ар намысын, ұятын, қателігін халыққа паш етіп отырған адамдарды көрген кезде кәдімгі жүрегің ауырады да. Сенесіз ба? Немесе керісінше, бізге де кейде келесің еркектер, менің әйелім осындай, менің әйелім, айтам, не айтып жатсың сен? Сен өзіңнің әуретіңді сен қалай сен бөтен адамға сен айтасың, сен осындай деп айтпа деймін да жаңағы. Өзінің әйелінің кемшілігін, пәндеуи кемшілігін не істеп отыр келіп, басқа бөтен еркекке айтып отыр да, менің әйелім осындай, андай мындай деп, айналайын ау, сен қайда, мұсылмандың қайда сенің? Олай айтуға болмайды ардақты ағайын. Әйел де өзінің күйеуінің кемшілігін жасырсын, еркек те өзінің әйелін, тем более әйел нәзік адам ғой, оның айыбын немесе басқасын мүлдем айтуға болмайды ғой ардақты ағайын. Бұл енді ұят нәрсе ғой енді. Бұны сізге аят хадис айтпаса да түсініктің жағдайы ғой, дұрыс па? Адами тұрғыдан қарасаң, еркек не істеу керек? Әйелінің соның айыптарын айтуға болмайды. Өкінішке орай біздің қоғамда ол проблема да бар да. Бұл сізге абыройсыздықтан басқа ешнәрсе алып келмейді ардақты ағайын. Соңғы аятта сондай ақ олармен дейді, қараңыздар, жұбайларыңмен, яғни жақсы қарым қатынаста болыңдар дейді пайғамбар сұрам. Егер оларды ұнатпай қалсаңдар, қараңызшы, мына жерде аят Ниса сүресінің 19-шы аятында, егер оларды ұнатпай қалсаңдар, қайдан білесіңдер, бәлкім сендердің жақтырмаған нәрселерінде Алла Тағала көп деген жақсылық жасап қойған болуы мүмкін дейді да, қараңыз. Демек кейде бар ғой ардақты ағайын, тағы да мына аят бар. Сендердің жақсы деп ойлаған нәрселерің сендер үшін жаман болуы мүмкін, жаман деп ойлаған нәрселерің сендерге жақсы болуы мүмкін дейді да, қараңыз. Кейде біз білмейміз да. Түрі деген сондай, сырты деген керемет, әдемі болып тұрады да, бірақ сен үшін қайырсыз болуы мүмкін ол. Түсінесіз ба? Яғни кейбір проблема басыңа келеді, неге менің басыма келіп жатыр бұл мәселе дейміз да, бірақ Алла Тағала сені сол арқылы не істейді, көзіңді ашып жіберуі мүмкін да саған. Яғни сен үшін пайдалы болуы мүмкін ол проблема. Кейде байлық сен үшін басыңа бәле болуы мүмкін, кейде сол кедейлік, сол орта деңгейдегі өмір сен үшін хайырлы болуы мүмкін да. Дәл сол сияқты отбасында әртүрлі болуы мүмкін. Сенің бір әйеліңнің бір мінезі ұнамауы мүмкін саған. Осымен аяқтаймыз иншалла. Мінезі дұрыс ұнамауы мүмкін саған, бірақ оның жақсы қасиеттері де бар ғой, дұрыс па? Пайғамбар айтады, оның жақсы қасиеттеріне қара сен дейді ғой, дұрыс па? Мына жастарға айтарым, ер азаматтарға айтарым, өкінішке орай көп ажырасып жатқан, соның қадірін білмей жатқан жастарға айтайық. Шындығында сол әйелдің бір кемшілігі саған ұнамады, иә, мінез құлық, иә, ажырасып кеттің болды. Сен сонда ойлап тұрсың ба, одан кейін үйленесің тағы да. Оны 10 рет үйленсең де сен періштедей бір саған әйел келеді деп ойлап тұрсың ба? Мүмкін ба сол нәрсе? Мүмкін емес ол, дұрыс па? Демек бұл не деген сөз? Сол әйелі табылған қателік басқа әйелде табылуы мүмкін. Дәл сол мінез болмауы мүмкін, бірақ басқа бір мінез саған ұнамауы мүмкін де бәрібір. Дәл сол сияқты енеге де сондай. Яғни періштедей аппақ ене, періштедей аппақ келін, періштедей аппақ күйеу бола болмайды. Бәріміздің кемшілігіміз бар да. Бұл жердегі мәселе не? Мына Құран аятына, шариғатымызға, пайғамбардың сүннетіне, өміріне сүйене отырып, бір бірімізбен не істеуіміз керек? Түсіністікпен өмір сүруді үйренуіміз керек та болды. Кішкене қателігі бар ма? Кешір жібер. Әйелдің бір кішкене жаман мінезі бар, көрмей қал кейде. Насихат қыл, үйрет, түсіндір, сабыр етуге тырыс. Бірден ажырасуға тырыспаңыздар. Ажырасу талақ мәселесі проблеманы шешпейді. 10 рет үйленіп, 10 рет ажырассаң да мәселені шеше алмайсың. Себебі ол адам, ол періште емес та. Алла Тағала сіздер мен біздерге осы бір айтылып жатқан қысқаша бір насихатымызға, осы аят хадистерге амал жасауды Алла Тағала нәсіп етсін. Құдай Тағалам әрқайсымыздың отбасымызға, бала шағамызға, өсіп келе жатқан немере шөберелерімізге Құдай Тағалам иман, ислам нәсіп етсін. Құдай Тағалам мынау ажырасып жатқан отбасыларына Құдай Тағалам берекет берсін.
қайтадан қауышып қосылуды нәсіп етсін. Құдай тағалам өміріміздің соңына шейін еркек әйелімен, әйел еркегімен бақытты сондай берекелі өмір сүруін Алла нәсіп етсін. Еліміз Қазақстан, отанымыз Қазақстан тыныш болсын. Құдай тағала елімізді соғыстан, түрлі фитна бүліктен өзі сақтап қорғасын. Вальхамдулиллахи раббиль аламин. Аллаху акбар.